Қуандық Түменбай, бөтен. Жетімектің жаны тыншымады. Түнімен көз ілмей дөңбекшіп шықты. Біресе оң қырына, біресе сол қырына аунап түсіп, қасында жатқан зайыбының мазасын алды. Дөңбекши бергесін Әмина да тілін шығарып шаңқ ете қалды. Тыныш жатасың ба жоқ па? Бұрын бір аунап түсіп қор ете қалушең, не болды сонша? Шошқа бағу оңай ма? Бақсаң бақ, бақпасаң бақпа. Сенің қасыңда жатқан адам ғой. Жетімек сол қырына тағы бір аунап түсіп, тынши қалды. Көз алдына 40-қа дейін бас сұғып көрмеген колхоз бастықтың ат шаптырым бөлмесі елестеп кетті де, төрде отырған бастық Бижановтың шүңірек көзі қою түнде тесіле қарап тұрғандай көрінді. Тіпті сол шүңірек кез қою түнді қақ жарып, бірте-бірте өзіне жақындап келе жатқандай денесі дір ете қалды. Әйелі, сен де бір милау екенсің, деп жамылып жатқан көрпесін желп еткізіп жұлып ап, жерге жаюлы құрақ көрпеге томп етіп жайғасып, бүрісіп жата кетті. Іле жат солай дөңбекшіп деген ызалы үні шықты. Шошқа бағу оңай емес, деген жетімектің жіңішке даусы естілді. Бұл ауылдастары өз атымен атамай жетімек дейді. Кейде шыр-шыр етіп шегірткенің үніндей боп шығатын даусын естіген жұрт шірілду дейді. Негізі шыр етіп дүние есігін ашқанда алған есімі Әбдікәрім екен. Әкеден 1 жасында, шешеден 2 жасында тұл жетім қалған бала әр есіктен нан сұрап жеп, әр үйдің отынын бұтап, суын тасып жүріп, жетімек атанып кеткен. Ал осы жетімекті кеше колхоз бастықтың өзі атын атап, таң атпай шақырғанда, апам да таң, мен де таң боп, есеңгіреп қалды. Әйелі де қабағын шытып, түксие қарады. Бәріне түс ауа қанықты. Бастықтың қатыны орыс қой, бұл неғып қазақты іздеп қалды екен. Әйтпесе о дүниелік болған шошқашы Шпанковтың орнына бүкіл ауданнан бір орыс табылмай қалды ма екен? Әлде біреулері менің тұл жетімдігімді бетіме басып, қазақ доңыз бақса, осыдан басқа кім бағады дейсің, деп ақыл қосты ма екен? Мен де құдайы қоңсымнан басқа ағайын жоқ. Құдай жалғыз, мен жалғыз, сорайып қалған жалғыз терекпін. Дегенмен бастық Бижанов өзімен адамша сөйлесіп, дәл бір бауыздау құдасын көргендей аст үстіне түсті. Уақ мал да, ірі қара да қасқарып жатыр. Шпанков топырағы торқа болсын, адал еңбек етті. Жылда 100 шошқадан 100 торай өсірді. Оның 2-3-еуін Шпанков, 3-4-еуін шошқаның өзі жеді. Дегенде жетімек селк ете қалды. Сонда шошқа өз баласын өзі жей ме? Деп күбірлеп бастыққа көз астымен қарады. Өй, сен қара қойдан басқа не көрдің? Шошқа қарны ашқанда өз баласын өзі жемек түгілі асап қояды. Осы жағына абай бол. Танаурап ұмтылғанда торайын алағаш, деп дәл бір шошқа бағуға келісім бергендей тәптіштеп түсіндіре бастады. Қатыны орыс қой, өзі аудан орталығында тұрады. Қатыны қазақтың ортасына көшпеймін, депті. Ауылдағы қаңқу сөз қалқан құлағында сыбыр-сыбыр естіліп жатты. Шошқа бағатын бір орыс табылмады ма? Жетімек аузы қисайып, жалғыз ауыз сөз айтты. Әбдікәрім-ау, деп келмеске кеткен ата-анасы айқайлап қойған шын атын атағанда іші тұтанып кеткен темір пештей жылып қоя берді. Орыстар отанына көшіп жатыр. Мына жағы Саратов, мына жағы Петропавлға. Тіпті немістер де жайлы жер іздеп, Алматы мен Талдықорғанға қоныс аударып жатыр. Біздің Қызылтау сондай бауырмал ауыл ғой. Шпанков та соғыс кезінде босып келген орыстың баласы еді. Шошқа бағып, ауылдың атын шығарып кетті. Өлді, өшті, әйелі Клавада көшіп кетіп, орталықтағы моншаға контролер боп жұмысқа тұрыпты. Сонымен келістік қой. Айлығыңа тағы үстеме 20 сом қосамыз. Қой мен жылқы қысқарып жатыр. Қосымша ақшаны саған төлемегенде кімге төлейміз? Қайта құру деген осы. Үйдің орнына шошқа базға көшпей-ақ қатынап істей бер.
Ауылдың шеті ғой. Амандық болса бір жылда москвич мініп, еңбек қызыл ту орденін тағасың. Қостанайда әнә бір қазақтың шошқа баққан қызы герой болды деп, бұл келісім бермей-ақ бәрі мойнына артып қойды. Алақан қышытқан айлық та, мерейді өсірер марапат та сол сөздің ішінде кетті. Бастық неге шақырыпты? Деді минөт санап күтіп отырған Әмина табалдырықтан аттаған бетте дызақтап алдынан шығып. Шпанков өлгесін шошқаны қазаққа бақтыратын бопты. Жетімектен басқа кім бар дейсің бағатын? Деген жұрттың қаңқу сөзін күні бұрын естіген Әмина әзер шыдап тұр. Күйеуі үндемеді. Әйелдің алдында аузының салымы жоқ, апырақтап кете алмайды. Сүйегіне сіңген жетімдік сөзден қалдырған. Әмина болса бұрын есіп көрген тесік қаққан қызыл тілінің қышымасы бар көк аял. Шошқа бағатын болдым, деп еді. Енді саған жылқы бақтырат дейсің бе? Деп төтесінен қайырды. Жылқы да қой да қысқаратын болыпты. Енді оның ақшасы маған төлейтін болды. Деп екі бет қызарып, шырылдап жауап бергенде, бай қуатты боламыз ба деп іліп әкетті. Ол үшін күйеуі не істесе де бәрібір. Бір күні біреудің отынына барса, бір күн үпелегі ұшқан сары қамысты өртейді. Науқан кезінде қырманға қарауыл, әйтеуір нәпақамен күнін көрген қатардағы колхозшы боп қарайып жүрсе болғаны. Жетімектің аузына мүңкіген арақ иісі мұрнына қытыған Әмина. Бастығың 100 грамм құйғаннан сау ма? Деп сұрап сап, миығы тартқанда күйеуі шырылдап қоя берді. Әмина айтуға ұмытып барады екен. Есіктен шығарда бастық 100 граммға қалайсың деді. Үндей алмадым. Менің сөзімді күтпестен дәу темір жәшікті кілтпен ашып, ашылған бір бөтелкені қырлы стаканға төңкеріп құйып, тартып жібер деді. Бастық айтып тұрғанда, тартып жібердім де аузымды сипап тұрғанда, жеңіңді иске де тарта бер. Ертең шошқа базға барып, іске кіріс. 100 талпақ танау өзіңді күтіп жүр деді. Дәл бір менің келісімімді алдын ала алып қойғандай бірден айтады екен. Шықтым да жүре бердім. Өзі де ішті ме? Жоқ, қалған арақты сарқып құйды. Жарымай қалғыр. Айтпақшы Әмина, айтуға ұмытып барады екем. Бастық бір жылда москвич мінесің деді. Өзі де жетімнен жетіліп, желегін желпілдете алмай жүрген Әмина сықылықтай күлді. Оны кім айдайды? Көреміз. Тайқар мініп көрмеген жетімек москвич мінетін болды ма? Деп ішін басып, сықылықтай күлгенде күйеу жіңішке даусымен өтініш айтты. Әмина, бүгін ертерек жатайықшы. Әмина одан бетер қос бүйірін басып сықылықтады. Жетімнен жетілген моп-момақан еркектің қызыл сызық тартылған бетіне, тәмпіш танауы мен дір-дір еткен ерніне қарап тұрып, сенің де біреуге керек боп қалғаның ба? Деп күлкісін тыйып, шырт еткізіп, шамды өшірді. Жетімек шошқа базға жүрегі дүрсілдеп әрең жетті. Ауылдан 2 шақырым жердегі тормен қоршаулы жатаған тамға оқушы кезінде бір келгені бар. Жетім бала оқу оқып, жарытты дейсің бе? 8-шіні бітірер-бітірместен сыпытуға жіберді. Оқушы балдарды 3 ай жаздың 2 айын күріштің арам шөбін отауға салса, бір рет шошқа базды тазартуға апарған. Әр үйдің дәмін татып, қарнын тойдырып жүрген, өзіне танауды қытықтаған қаңсық иіс онша әсер ете қоймады. Бірақ дегенде ұйытқы, соқан жылқы желмен бірге жүректі айнытар лептің көкірегін жуып кеткені есінде. Одан әрі ештеңеге мән бермеді. Істе деген тірлікті істеп жүре берді. Ал алақанда өскен ерке тотойлар әсіресе қыздар ауыздарына ұшық шығып, біразға дейін еріндері бөртіп вазелин жағып жүрді. Сонда бір томпиған торай қорқақ тілеске біраз мөлиіп қарап тұрды да, арсалаңдап тұра ұмтылды. Задында су жүрек тілес табаны жерге тимей тұра қашты. Шошқашы Шпанков қарқылдай күліп, «Әй, патышаматтың баласы, торай саған тимейді. Танымай қалған ғой, танысқанша солай болады» деп. Қайт дегенде торай шалт бұрылып ап науадағы сасық етке бас қойды.
Сірә тағы біреу тамағыма ортақ болады деп бойын қызғаныш билесе керек. Сол иіс бүгін тағы да алдынан шығып, тәмпіш танауын бір сипап қойды. Маған да торай шауып жүрмес пе екен деген бір сәтті қорқыныш сезімі өн бойынан зу етті. Бірақ қоршаулы қораға кіргенде қаңсық иіске бойын алдырып, бейтанысқа ажырая қараған доңыз көрмеді. Топ-толық боп дөңгеленген талпақ танаулары делдиіп, жаңа күтушіге көздері сығырайып бір қарап ап, бірі астаудан жем жеп, бірі табанымен қоршаулы торды тырмалап, бүлк-бүлк етіп тіршілігін жалғастырып жүре берді. Қара жұмысқа қолының ие қанған жетімек 100 шошқаны баспа-бас санап алғасын ферма меңгеруші жұмыстың тәртібін түсіндірді. Бұның бір түсіне алмағаны жем жейтін ұзын астаудың ар жағында көлшіктей дөңгеленіп батпақты аймақ жатыр. Бұл неменеге керек? Деп еді ферма меңгерушісі. Бұл шошқа аунайтын жер. Сен қара қойдан басқа не көрдің? Тамаққа тойып алғасын осында кеп аунамаса, олардың ішкен асы бойына сіңбейді. Осы есіңде болсын, деп білмейтін нәрсесін тәптіштеп түсіндірді. Білмейтініміз жүда көп екен ғой деп жетімек іштей таңғалды. Тапал тамның оймақтай бір бөлмесі ас ішіп, ауыз жібітетін орын екен. Мейлі, далада қаңғып жүріп те іштік қой атауымызды, деп бұлдыр-бұлдыр боп көкіректе қалған жетім көңілін жұбатып, бала күндері көз алдынан бір аунап түсті. Осылай алғаш жұмыс күнін өткеріп үйге қайтты. Сен Әмина анау базардағы емшек қап сататын жұмысыңды тастайсың-ау деймін. Мен үлгере алмайтын сияқтымын. 100 шошқаға жем беру оңай ма? Деп жұбайына жалтақтай қарап сөз бастады. Мен оны сатпасам, қатын-қалаш не тағат? Бәрінің көкірегі салбырап қалмай ма? Деп Әмина дегеннен ащы тілімен шағып алды. Салбыраса салбырай берсін, өзіңдікі аман болсын. Сол болмашы тиын тебенге бола. Еркектің аты еркек. Жетімектің аузының салымы болмаса да, ауыл шетіндегі жаңа кәсіпке бір жағынан қызығып, бір жағынан ел-жұрт елеңдеп, таңғалсын деп күйеуінің дегеніне көнді. Талпақ танаудың жартысына өзі, жартысына Әмина жем беріп, кейде әйелі тоқ шәйнекке су қайнатып, тоқал тамның ішінде бір-біріне қарап отырып шәй ішіп, маңдайлары жіпсіді. Бүгін Әмина бір қимылы ауыр талпақ танаудың сидамдау мегеженді қуып жүріп, дегенін іске асырғанын селк-селк күліп отырып айтып бергенде жетімектің аузы ашылып қалды. Соған қарап тұрдың ба? Деді таңданып. Қарамай, көзім соқыр емес қой. Доңыз көрмеген басымыз көріп жатырмыз ғой, көресіні. Деп шаптығып қалды. Бүгін ертерек қайтайық. Пірәлінің үйлену тойы ғой, кешке дейін арнап шақыратын шығар. Шешесі Сәнтай Пәдүрішкам күтіп жүрген шығар. Жуынып, шайынып, уақытылы барайық. Сен қайта бер, мен бәрін жағастырып бірақ барам. Ерлі-зайыпты екеуі шошқа базда отырып, терлеп, тепшіп, ішкен шайын ортасынан қақ бөліп, әйелі асығыс орнынан тұрды. Қыжым көйлегімді киейін, той ғой деді. Барыңды ки, мен де барам ғой, қара шалбарыма қырсап қой. Әмина 2 шақырым шаңдақ жолдың топырағын борп-борп басып үйге жеткенше, көңілі аттай шауып алып ұшты. Көрші үйдің есік алды күндізгідей жарқырап тұр. Ересек балдары үшетшікке сым жалғап, оны жапырағы жайқалған қара ағашқа өрмелеп шығып, бұтаққа сәндеп іліп қойыпты. Дүрс-дүрс еткен әуелі әуен ойнап, бір кезде сірә асаба болса керек. Ал отырайық, деген жұртты жалт қаратқан шымыр дауыс естілді. Құрметті құдалар, төрге, төрге деген той иесі Бертайдың да тарғыл даусы шықты. Әмина 2 араға тартылған жыңғыл қораның бер жағында әр сөзге құлақ түре тыңдап тұр. Үстінде етегі жер сызған қоңыр қыжым көйлек. Бірінші сөзді әулеттің үлкені Бертай көкенің туған ағасы Шертай көкеге береміз дегенде, бізді шақырмағаны ма деп өксіп қалды. О, 40 жылдан бері құдайы қоңсы емес педік. Әбдікәрімнің де шалбарына қыр салып қойып едім. Сорлы жетімек деп күйеуін кінәлап, тағы бір өксіп ап үйіне кіріп, даладан шыққан әр сөзге құлақ тұрды.
Әркім кезек-кезек тоқтаусыз сөйлеп жатыр. Ара-арасында қамажайға, құдағиды ортаға, құдағи тос, құдалар түбіне дейін деген дауыстар жалғыз тұрған келіншектің жүрегін тілгілеп кетті. Сөз бен әуен түн жарымына дейін жалғасты. Осылай тұрғанда сүрініп қабынып күйеуі кіріп келді. «Той қайда?» деді жіңішке даусы одан бетер жіңішкіреп. «Той сені не қылсын?» Жарым көңіл келіншек ботадай боздап қоя берді. Таң атты. Жыңғыл қораның екі бетінде тізелері томпиып, сиыр сауып отырған екі әйел тілге кеп, Әмина шыдай алмай көршісінен аз айтты. «Тойларыңды бізден тығып өткіздіңдер ме?» деді сиырдың 4 емшегін ызалана тартқылап. «Дәу қайнаға ғой, олардан доңыздың исі шығып тұрады деп шақыртпай қойған». Өзі бірінші боп сөйлеп бата берді. «Шақырсаң әтірсеуіп барар едік қой?» Әмина жауап берді де тағы бір сөз айтты. «Емшек қаптың неше түрін әкеп берушем, енді өзің таңдап жүріп тауып аларсың. Өзіңдікін жетістіріп ал». Келіншек те көрші ақысын жібермей, қатын ұрыс аяқсыз қалды. Жетімек бағымындағы хайуандарды жемдеп, су беріп, шөлін қандырып, батпаққа аунап жатқандарын шыбықпен түртпектеп тұрғызып ап, тар қораға қамап, ымырт үйірілге үйге қайтуға ыңғайлана бергенде, шаңдақ жолда бір мәшине гүр етіп, шошқа баздың қасына кеп тоқтады. Іле кәбеңкеден түсіп жатқан бастық Бижановты көрді. «Апырай, Бижанов та осы жерге келеді екен-ау», деп ойлап үлгергенше қарны шыққан денелі кісі. «Шошқашы Әбдікәрім қалғалай», деп саңқайта қалды. Бастықтың аузынан азан шақырып қойған есімнің аталғанына іші шым етіп, мәз болса да, бұл кештетіп нағып жүр деп бетіне күмәнмен қарады. «Қалай торайдың қорсылына құлағың үйренді ме? Әйелің де қасыңда ғой. Оған да бағушы ретінде еңбекақы жазамыз. Ауылды ұстап тұрған екеуің ғой» дегенде, өмірі мақтау естіп көрмеген жігіт алдында тұрған адамды өкпе бауыры елжіреп жақсы көріп кетті. Күз түссе шошқаларың торайлап көбейе бастайды. Сол кезде әйелің екеуің түнемелікте осында жатасыңдар. Олар оңашада өз баласын өзі жеп қояды. Осы жағына абай бол», деді де, «алғашқы айлығың да жақында қолға тиеді. Қайта құру шаруаның еңбекақысын жемейді», деген сөзіне де іші елжіреп риза боп қалды. «Сен маған бір семіз торайды ұстап әкеп, қапқа салып бер. Біздің де соғым соятын уақытымыз кеп қалды», деп шопыры алып келген қанар қапты қолына ұстатты. Бірау сөзді екетпей құлақтары салбырап, көздері сықсиып топырлап тұрған хайуанның арасынан жас болса да іркілдеп қоң жия бастаған біреуін шек-шек еткізіп сүйрелеп алып келгенде, бастықтың шопыры қанар қапты басына кигізе салды. Торай тырс етіп үн қатпады. Қанар қаптың ішінде бүлкілдеп қала берді. «Мангал қыздыратын уақытта кеп қалды. Сен, Әбдікәрім, есіңде болсын. Шошқаны бауыздамайды, жүрегіне үшкір пышақты сұғып алады», дегенде жетімектің жүрек тұсы шымырлап қоя берді. «Егер ет жегің келсе, осыны ұмытпа», бастық екпіндеп сөйлеп тұр. «Адам мен шошқаның асқазанын бірдей ғып жаратқан. Шошқа батпаққа аунай бергесін оны харамдар қатарына қосып, бауыздамай өлтіретін болған», деп Бижанов шалт бұрылып сөйлеп бара жатты. Шопыры бүлк-бүлк еткен қанар қапты иығына салды. Қатыны орыс қой деп жұрт айтып жүрген сыбдыр сөзді жетімек те іштей қайталады. Бүгін көшенің арғы бетіндегі көрші Ақтай былтыр өлген әкесіне Құран оқытады. «Енді соған барайын», деп қара жолдың шаңын бұрқыратып кеткен мәшиненің соңынан ерді. Үйге келгенде Әмина тағы да қабағы қарс айылып отыр екен. «Құранға бармаймыз ба?» деді жетімек бетіне жалтақтай қарап. «Бізді шақырған жоқ», деп Әмина кемсеңдеп қоя берді. «Бұдан да салбыратып емшек қап сатып жүргенім 100 есе артық еді, қатардан қалмайтын». Таңғы сауыннан кейін Әмина көшенің арғы бетіндегі әруаққа Құран бағыштаған үйдің әйеліне сиыр айдап бара жатып наз айтып еді. «Сендердің қолдарың харам ғой», деді аспай-саспай. «Шақырсаң кірсабымен жуып барар едік қой», деді қатын ұрыстың кіріспесін бастап. «Кірсабымен үш қайтара жусаң да қолдарың тазармайды.
Көрші үйдің әйелі сауын сиырдың жампасын қызыл шыбықпен шыңқ еткізгенде бөтенсіңдер ғой деген күңкіл сөз құлаққа шалынды. Әмина бойындағы бар ызасын шу қарасаң келгір деп тарпаң басқан сиырдан алып кері бұрылып кете берді. Осы ауылға бір зобалаң келді. Орысы Ресейге, немісі Германияға, шешені Кавказға көшіп, 40 жыл бір қазаннан ас ішкендердің қатары селдіреп, ауыл жұпыны тартып, жетімсіреп қалды. Далиып жатқан жерде сатылып, сатылған жерде ала тақия кигендер қаптап кетті. Олар көк шөбі жайқалған құнарлы алқапты қоршап тастап, қазық қағып, тас төсеп, там соғып жатыр. Ірі қара мен уақ малдың да басы селдіреп, ауылдың беткей ұста шаруашылығы жетімек бағып қаққан шошқа баз боп қалды. Шешен көшсін отанына, орыс көшсін жайлы жеріне. Әнеугүні ғана баласын үйлендіріп, келінге шайды құйдырған 40 жылдан бергі құдайы қоңсы Бертайға не жорық? Ол да аудан орталығы Шерліге күні кеше түн жамылып, ләм деместен көшіп кетіпті. Келдік, кеттік жоқ, ел жұрттан естігені шошқа баққан қазақпен қоңсы қонбаймын дептіміз. Жетімек пен Әминадан туған жалғыз балаға кеше мектепте бір сыныптасы шошқа баққанның баласы деп бетіне басыпты. Сөз жатама, кеше мектепте айтылған сөз бүгін жетімектің үйіне жетті. Өзің жетімек атанып едің, енді жалғыз балаң шошқа баққанның баласы деген аталды. Құдай-ау, енді қайда барып күн көреміз? Айдың күні аманда ел жұрттың бетіне қарай алмай қалдық қой. Деп Әмина көршісі көшіп кеткен күні иесіз қалған 4 дулаға қарап тұрып, көз жасын булады. 40 жыл көрші боп, базардан емшек қаптың ең тәуірін әкеп беріп жүргенде, сен де қатын басыңмен бір күнде теріс айналып шыға келдің деп. Өсек айтып, өрекпіп отырар құрбысына өкпесін білдіріп, шамы сөніп, терезе пердесі тұтулы қалған үйді көріп тұрып, іші қан жылады. Есік терезесі тастай қараңғы, тірі жан жоқ, үй мола сияқты сұп-суық. Біз не жаздық осыларға, деп Әмина үйге кіріп кеп күйеуіне шаптықты. Біз де көшеміз. Енді біздің жаман атымыз кір сабынмен жусақта кетпейді. Осылай қарадақ боп қалғаны қалған. Бір картон қағаз тауып әкел, үй сатылады деп жазып, іліп қояйық. Тезірек қарамызды батырайықшы осы жерден. Шошқа баққаның үйі деп ала қойса. Жетімек именшектеп күбір етті. Шошқадан алатын айлығыңды тез алып, есептесіп кел. Әкел картон қағазды. Деп 6-шы сыныпты әрең бітірген Әмина үй сытылат деп, сия қаламмен бар біліміне қате қосып, бадырайтып жаза бастады. Бала сабақтан келгесін қатесін шығарып берсе, қайта жазамыз. Бар шошқа баздағы кесе шайнекті әкел де қатыны орысқа барып айт. Көшеміз де айлығыңды берсін. Нәті жуас жетімек зайыбының айтқаны не кетпей шошқа базға бет алды. Есін танып қорсылап алдынан шыққан талпақ танаулар бұрынғыда емес, бір түрлі сүйкімді көрінді. Ай бойы бірге жүргесін көркіне көзі үйреніп, етене боп кеткендей. Сендерден бір жола алыстап барам. Мен де біреуіңді дей бергенде қиялы шорт кесілді. Ісім харам болғанмен аузым таза. Мен қатыны орыс Бижанов емеспін ғой. Осы жерден кетсем тезірек кетейінші. Жұрт үдере көшіп жатыр ғой. Біздер ел қатарлы күнімізді көрерміз. Құдай ұрлық істегеннен сақтасын. Жұртқа күстана болғанша. Тоқал тамның түкпіріне кіріп, чайнекті тоққа қосты. Талпақ танауларға қарап отырып бір терлеп тепшіп шай ішейін. Ернін күйдіріп ішер қызыл шайды ойлағанда көңілі жеңілдеп қалды. Әмина да дызақтап күтіп отырған шығар деп күдіктеніп, 4 бұрышты терезеден қара жолға көз салғандай май топырақты борп-борп басып, шаңдатып келе жатқан әйел сұлабасын көзі шалып. Шұбатылған сымды тоқтан суырып алғанда есіктен басын сұққан топ-томпақ торайдың қорс еткен даусы қабат естілді. Келдің бе, мен де кетіп барам деп ішінен сөйлеп терезеге қарады. Қатын жүріс жақындап қалыпты. Әмина не дер екен деп жетімекте
зәре жоқ.